Фамилия қандай? Тоқтамамбетов Қанатбек менің атым. Сізге қайсы жүйе проекті ұсыныңыз? Саунд шығару бойынша, маламата шығару бойынша проект ұсынған. Мен бір қызықтар болған инвестор болған жоқ, бірақ 3-4 жылдан бері бизнеске араласқым келіп, әрекет қылып жүрген балалардың біреусімін дегендей. Мұндай форумға қатысқан емеспін бұған шейін. Бұл форум аябай жақсы өтті десем болады, жақсы деңгейде. Басында, конечно, сомнениелер болған, қандай болып қалады, не болып қалады. Бірақ инвесторлар келіп, реально сөйлесулер жүріп, олар өтіп жатады, кетіп жатады деп, осы форумда қатысқан кісілердің маңайын көріп, осылардың энергияларын көргенде, басқаша деген күш болып кеткендер. Сондай болды. Менің проектім өтпей қалды, бірақ Енки инвестиционный форумда апрельде отырып жүр. Өтеді деп ойлайсыз. Кішкене команданы шақырып отырып елге пайдасы тие тұрған жаңа зілді мал емес, бір компанияға емес, елдің өзінен пайда тиіп ел ақша тап. Мысалы Аруэл инвест компаниясымен болып жатқан ішінің қандай болады сөйлеңіз қандай? Бұлардың қылған ішін аябай жақсы деңгейде мындай іште біздің мемлекеттік іш апарған емес шынында. Даже социальный внутри у нас директор Минфин был, то есть ички мунда иште да апарган эмес. Бул мынче Кыргызстанда алсыкат өтө турган иштердин эң маанилүүлөрүн биз деп ойлойм да, ушундай жигиттерге мындай жардам берип турган адамдар болсо, түркү бере турган компаниялар болсо деген сонун болмок дейт. Бирок эми кандай болуп ким билет? Бул жетиш ооба.